Әл-Фараби өркениет философы бейнекөрмесін ұсынамыз. Әл-Фараби білімге деген құштарлығының арқасында Аристотельден кейінгі екінші ұстаз атанды. Ол 150-ге жуық философиялық және ғылыми трактаттар жазып қалдырды. Ғұлама ойшыл ғылымды екі топқа бөлді. Біріншісі теориялық ғылымдар. Бұл топқа жаратылыстану ғылымдары мен метафизиканы енгізген. Екінші топқа практикалық ғылымдар. Бұл топқа этика, фих, кәләм ғылымдарын жатқызған. Ғылыми еңбектерінің ең әйгілісі қайырымды қала тұрғындарының көзқарастары жайлы трактат. Әл-Фарабидің еңбектерінің ішіндегі ең шоқтығы биігі ол музыка саласы. Негізінен алғанда Фарабидің өзі асқан музыкант, аспапта шебер орындаушы болған. Ол жайлы ел арасында мынадай бір аңыз әңгіме бар. Шығыс патшаларының бірінің сарайында той-думан қызып, бек патша, бай манап, қожа молдалар жиналып үлкен жиын тамаша құрып жатқан көрінеді. Оған Фараби де қатысады. Бірақ шарап ішіп елірген қауым Фарабиге ілтипат жасамайды. Шыдамаған Әбу Насыр бір шетке шығып, домбырасын қолға алып, аса бір мұңды күй орындайды. Оның мұңдылығы сонша, жұрттың бәрі ойын сауықты тастай салып, уайымға беріліп, егіліп жылай кетеді. Енді бір сәт аса бір қуанышты, көңілді күй ойнай жөнелгенде, әлгі жұрт еңселерін бірден көтеріп, балаша билеп, жын қаққандай, сақылдап ойнай кетеді. Мұнан соң Фараби бір түрлі жаймашуақ, бір сарынды қоңыр күй ырғақты ойнағанда, отырғандар музыка әуеніне ерітіп, бірі қалмай ұйықтап қалады. Оларды ұйықтатып тастап, Фараби жайына жүріп кетеді екен. Музыка зерттеу саласында Фараби әр алуан шығармаларымен қатар музыка туралы үлкен кітап атты көлемді еңбек қалдырды. Бұл кітапта музыкаға бейімділік, практикалық және теориялық музыка, музыканың шығуы, музыкалық білім беру, сезім мен ақыл қорытындысы, сондай-ақ негізгі принциптер, музыкадағы табиғи нәрселер жайлы айтылады. Әл-Фараби нақыл сөздері. Ақыл парасат адамның ойлауына, пайымдауына, ғылым мен өнердің қыр-сырын ұғынуына, жақсы қылық пен жаман қылықтың ара жігін ашуына көмектесетін күш. Тәрбиелеу дегеніміз адамның бойына білімге негізделген этикалық құндылықтар мен өнер қуатын дарыту. Музыка рухтың, құмарлық пен ынтызарлықтың, әр алуан көңіл күйдің ісі. Музыканың негізгі міндеті адамның эстетикалық қажетін өтеу. Адамға тән бір жақсы қасиет, өзін қоршаған әлемнің әсемдік сырларына үңілу. Аталған нақыл сөздерді тарихи философиялық зердеміздің көкжиегін кеңейте түсетін және ұлттық рухани болмысымызды тереңірек танып білуге арналған қазақ афоризмдері атты кітаптан оқи аласыздар. Біз сіздерді асыға күтеміз.